Екібастың 65 жылдығына арналған шаралардың бірі Көкпардан облыстық турнир. Оған қатысуға тілек білдіріп, Павлодар облысының әр жерінен 9 команда келіпті. Төңірегімізден мынау қаламыздың 65 жылдығына 9 команда келді, 9 команда қатысты. 9 күні келісім боп, мандатный комиссия өтіп, жеребе бойынша 9 команда өздерінің бақтарын сарапқа салып, кеше сол бойынша осы жерде ойын ойнадық, 8 ойын өткіздік. Бүгін аман қоса ақтық сайыс. Бірінші орын мен үшінші орынды сарапқа салады. Көкпарға май ауданынан Ақшыман Малайсары саты командалары, Ақтоғай ауданынан Ақтоғай құрама командасы, Баянауыл ауданынан Қызылтау Баянауыл командалары қатса, Екібастұз өңірінің намысын Ақкөлдің Сайфуллақ, Зеленый рощаның Көкбөрі, Тай ауылының Өлеңті командалары қорғады. Осылардың ішінен үшінші орынға таласуға Ақшыман мен Ақтоғай командалары шықты. Ойын өте тартысты өтті және ойынның негізгі бөлімі 1-1 аяқталса, қосымша уақытта ойын бірінші салымға дейін жүргізілді және онда Ақшыман командасының жолы болып, ойынды 2-1 есебімен жеңіп, үшінші орынға қанағаттанды. Жеңімпаз команда сапында салынған екі салымның екеуінде команда капитаны Фархат Мұхитов салды. Ақтоғайлықтар сапынан Рыскелді Дүйсенов көзге түсті. Турнирімі жақсы, жақсы өтіп жатыр енді бәрі ойдағыдай деп ойлаймын. Бүкіл команда енді 9 команда сай. Сақадай сай болып кепті. Жақсы сет кешеден ойнап отырмыз. Кеше бір командадан ұттық, бір командадан ұтылдық. Енді мына үшінші орын бұйырып берген. Ақтоғай мықты команда ғой сонда. Қазір алтын қолмен ұттық. Финалдық кездесуге май ауданының саты командасы мен өзіміздің Ақкөл жайылымының құрама командасы Сайфуллақ шықты. Онда жерлестеріміздің сапынан екі рет мергендік танытқан 15 жасар Диас Төлеу болса, бір-бірден Еркебұлан Екімбаев пен Нұрбол Жақсыбеков салым салды. Саты командасының ойыншысы Мадияр Бағлан екі салым салып көзге түсті. Осылайша жалпы 4-2 есебімен жеңіп, Екібастұздың командасы чемпион атанды. Марапаттауды қала әкімі жүргізді. Құрметті екібастұздықтар, құрметті қала қонақтары, қадірмен ағайын. Баршаңызды бүгін тойлап отқан Екібастұз қаласының 65 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Біздің аты шыққан Екібастұз қаласы 65 жасқа толып отыр. Былай қарасақ үлкен тарихта әрине қысқа ғана мерзім. Бірақ осындай қысқа мерзімде үлкен жеңістерге жетіп, бүкіл әлемге атын шығарып, еліміздің экономикасына еңсеген үлесін қосып еңбектеніміз. Осының барлығы сіздердің арқаларыңызда. Айта кетуіміз керек, жүлдегер командалар орындарына қарай 500 мың, 300 мың және 200 мың теңгеден ақшалай сыйлық алды. Бұдан соң бәйге басталды. Еліміздің әр жерінен келген атбегілер тай жарыс, құнан жарыс, топ бәйге және аламан бәйгеге өздері баптап әкелген жүйріктерін қосты. Ұзақтығы 2,14 шақырым болған тай жарысқа 15 жүйрік тай қатысса, көмбеге Ақтоғай ауданының Жалаулы ауылынан келген шабандоз Алижан Самарқан Ақмажан атты таймен бірінші болып келді. 7 шақырымды құнан жарысқа қатысқан 7 құнанның ішінде Қарағанды облысынан келген шабандоз Мейір Нұрболатов Ақмыншақ атты құнанымен алдына жылқы шығармай жеңімпаз атанды. Топ бәйгеде де осы Мейір Нұрболатов Алатау деген атымен 10 шақырымда артқа тастап көмбеге бірінші келді. Ал 21 шақырымда Аламан бәйгеге 14 жүйрік аттанғанымен мәре сызығын тек 3 ат қана қия алды. Қарағандылық шабандоз Айсері Жанат Аманат деген жүйрігімен 8 айналым бойы алды болып солай бірінші болып келді. Екінші орын Баянауыл ауданы Жаңатілек ауылының шабандозы Ықтияр Жанат пен оның Тойкен атты жүйрігіне бұйырды. Ал үшінші орын өзіміздің Қоянды ауылынан келген Берік Бауыржан және оның Баян Қасқа деп аталынған атына тиді. Оларды білдік қалатын. 21 шақырым оңай емес шау. Сосын отырдық ақырын атымызды қыспай. Сосын ақырын қудық. Сон екі шүкір қалған. Қазақ күресінің бұлан жарысқа 12 балуан қатысты. Олар түйе балуан атағына таласты. Және оны Баянал ауданының өкілі Мұхтар Дәлелханұлы жеңіп алды. Ол ақтық белдесуде павлодарлық Әлихан Айчановтың жауырынын кілемге тегізді. Ал үшінші орынға өзіміздің Ислам Махамбетов қол жеткізді. Айта кетуіміз керек, Мұхтар сонымен қатар биылғы павлодар барысының жеңімпазы және алдағы айдың үшінде болатын Қазақстан барысы республикалық турнирінде екібастұздық Әділет Нұрпейісовпен бірге облысымыздың намысын қорғайтын болады. Сондықтан оларға сәттілік тілейік.